Ақтауда Адия Қаздойбы спорттық зияткерлік ойынының төрешілеріне арналған семинар өтті. Шарада ойынның тарихы мен ережесі таныстырылды. Төрешілік қызмет атқарудың әдіс-тәсілдері көрсетілді. Семинарға 70 адам қатысты. Оның бесеуі Ақтөбе, Атырау, Жамбыл облысынан келсе, қалғаны маңғыстаулық. Мамандар бұл ойын адамның логикалық, тактикалық ойлау қабілетін арттырады. Уақытты ұтымды пайдалануға үйретіп, ұйымшылдыққа шақыратынын айтады. Дәріс кезінде қатысушылар теорияны тәжірибеге ұштастырды. Семинар барысында Адия Қаздойбы ойынынан жарыс ұйымдастырылып, 56 ойыншы қатысты. Жеңімпаздар дипломдармен марапатталып, тәжірибе алмасты. Айта кетейік, зияткерлік ойын біздің өңірде 2017 жылдан бері дәстүрлі түрде өткізіліп келеді. Адия Қаздойбы спорттық зияткерлік ойыны маған өте қатты ұнады. Былтыр қараша айында Атырау қаласында осы семинарға барып, қазіргі таңда өзім туған өлкем Жамбыл облысында осы салада жұмыс істеп отырмын. Бүгінгі семинар мен үшін өте жоғары деңгейде өтті. Жарыс өте тартысты, бірақ енді нәсібіме қарай ұтылдым, бірақ та күштілер жеңді. Мектебіне барып жарыс қылып өткізе алатындай қылып осы жерден практикалық жүзінде іс тәжірибе ретінде көрсеттік және соңында нәтиже болу үшін, нәтиже қалай екен анықтау үшін осы семинардың аясында жарыс өткіздік мұғалімдер арасында. Басқа командалардың да үйреніп, өзінің түсінгендіктерін көрсетіп, осы жерде қателерін түзеген жұмыстарымыз болды, солармен айналыстық. Негізгі бұл ойынның ерекшелігі, бір тақтаның ішінде дойбыны төрт адам ойнай алады. Командалық түрінде бұл ойын ауызбіршілікке шақыратынын көрдік.